Жалпы педагогика бұл. Е? Педагог. Сенде бірде педагогсыңдар, сіз педагогика оқуға келдіңдер. Ал бірақ та педагогика пәні, дидактика пәнін сіз ол толық мәнді пән бола алмайды. Кеч ағасын сендер естідіңдер. Е? Былтыр мысалы педагогика кіріспе пән деп оқыдыңдар. Ең бастысы педагогика дегеннің өзі не? Кім? Менің ассистентім сенде мүдделі отыр, мынада ана көрсетіп слайдтар берді. Сонымен педагогика пәні ол тәрбие туралы ғылым, иә? Дүниедегі тәрбие көрсетіңізші педагогика бірінші слайд. Мынау Мағжан да, Әл-Фараби де, одан бұрын Аристотель де айтқан болды. Дүниедегі адам ең қиыны адамды адам қайту тәрбие беру. Бұл бір болса, екіншіден педагогика теориялық пән оның методологиясы, әдісі, тәсілі, сабақ беру ол да немене үлкен проблема. Енді осы проблеманы шешетін ғылыми пән ол неме? Дидактика. Біз осы оқу жылы бойынша 15 тақырыпты өтеміз. Ол мысалы дидактика ғылымдар жүйесін не деген? Сосын қазақ ұлттық педагогикасының негізін қалаушы дидактар ғылымдар қандай? Әлемдегі дидактика ғылымы. Сонымен бірге оқытудың әдіс тәсілдері, технологиясы, солай ма? Технологиясы мінекей. Сабақ берудің мың сан әдісі, оның ішінде мұғалім қандай болу, оның ішінде қазіргі мұғалім қандай болу. Мінекей осы тақырыптарды біз қараймыз. Осы тақырыптарды қараймыз. Енді біздің бүгінгі қарайтын тақырыбымыздың бөлігі дидактика ғылымдар жүйесінде. Түсінікті ме? Дидактика ғылымдар. Жаңа мен айттым, дидактика педагогиканың бір ғылыми неменесі? Саласы. Бұған дейін педагогика 17-ші ғасырға дейін былайша айтқанда хаосты жүйесіз оқылып келген. Сенде педагогикадан білесіңдер, дидактиканың негізін қалаған кімдер еді? Негізін ең бірінші дидактика. Ракке. Шуламай протокол көтіп тұрылып тұрғайтын еді. Сонымен кім ең бірінші дидактика неткен? Вольфганг Ракке. Вольфганг Ракке. Ал оны енді әрі қарай жалғастырған кім деп айтамыз біз? Яна Мос Каменский. Ол кім еді? Чехтің педагогы. Қандай еңбегі бар еді оның? Сенде шұрып кетті. Ұлы түріп тұрып айтасың ба? Қандай еңбегі, Канайша? Ұлы дидактика еңбегі. Ал енді бізге мынау слайдқа қарасаңдар, слайдта екі слайд болады. Категориялары болады. Категориялары. Дидактиканың, педагогиканың болсын, дидактиканың әр нені өзінің категориялары. Қандай категория? Білімдер оқыту дамыту тәрбие. Сонымен Айша қандай дейді? Білім беру оқыту тәрбиелеу және сабақ жүргізу. Жақсы. А білім беру не керек жалпы? Білім беру не керек? Білім неге керек жалпы? Қалай ойлайсың? Қалай керек? Адам. Мүмкін сен айтып отыр. Айша. Адам затының жаңағы санасын дамыту үшін және де адам сауатты және де өзінің білімін дамыту үшін. Сауатты болу. Дұрыс па? Келісесің бе? Қосатындарың бар ма?
Адамның жеке басын дамуға ықпал ететін процесс болып табылады. Яғни өмірде өз өзінің дамуына ықпал ететін негізі болып табылады. Білім ала келсін. Солай ма? Білімсіз қазіргі отырғанда. Қазіргі қоғамда білімсіз өмір сүру мүмкін емес. Әсіресе кімге керек білім? Мұғалімге керек. Ұстаздарға. Ал енді осы арада мұғалім біз мынау сендерде бар ма дамыта оқыту деген не күні бұрын кім еді дамыта оқытудың авторлары бастауыштар Давыдов Давыдов Эльконин иә вот это ендеше бүгінгі мұғалім қандай болу керек бүгінгі мұғалім менің ойымша бүгінгі мұғалім қандай болу керек бүгінгі мұғалім жан жақты болу керек ізденіс үстінде болу керек жаңағы біздің 21-ші ғасырдың мұғалімі болған соң түрлі көрнекті әдістер жаңағы технологиялар түрлі қолданып балаларды жаңағы тәрбиелікке ең алдымен жаңағы білімділікке үйрету керек мұғалім ізденісте болу керек яғни түрлі тәсілдерді қолданып оларды жаңағы балаларды жас ұрпақты дайындау керекпіз жаңағы білімділікке өмірлікке деген сияқты түрлі тәсілдерді қолданып соған менің ойымша сондай болу керек жақсы яғни қазір жаһандану процесінде мұғалім жаңа кім ақмарал айтып отыр жан жақты білімді болу керек иә егер де оқушысы білімді болып баланың өзі мұғалім білімі төмен болса ол сабақ қызықты бола ма жоқ қызықты болмайды ендеше мінекей оқышы мынаны кім дидактиканың ғылыми теориялық қызметі дейді білім беру мен оқыту процестерінің мәні мен заңдылықтарын мазмұнын принциптерін ұйымдастыру формалары және әдістерін зерттеу дейді ендеше мынау оқитын жыл бойы біздің оқитын ғылымымыз дидактика ғылымы ең бастысы сол пәнді сол тақырыпты оқушыға қалай жеткізу керек иә қалай жеткізу керек мың миллион әдіс бар тәсіл бар иә сонда сен мысалы мұғалім болсаңдар кім айтар еді қалай кім айтшы кенеке сен мұғалім болсаң бүгінгі күні мұғалім қандай мысалы сен қазіргі замандағы мұғалім мынадағана ақмарал айтып жатқандай жан жақты және де әр тақырыпқа түрлі тәсілдермен дайындалып оқушыны қызықтыра оқыту керек және де оқушымен кері байланыс арқылы сабақ жүргізу керек деп ойлаймын яғни қарым қатынас болу керек солай ма қарым қатынас байланыс мінекей осылай болу керек ал егерде бұрынғының мұғалімі отыр кім айтады кім қалай ескі тәсілмен жүргізудің параметрлерін айтады және бүгінгі жаңаның параметрлері қандай болу керек айша айтады яғни ескі бағдарлама бойынша әрқашан мұғалім балаға айтып береді және де одан кері байланыс талап етпейді немесе ол кері байланысты тек қана кейбір кездерде ғана талап етеді ал қазіргі мұғалімдер көбінесе баланың өзі ізденсін деген жаңағындай бағдарламамен білім беріп жатыр яғни балаға тек қана бағыт бағдар беру арқылы бала ары қарай білімді өзі табу керек өзі іздену керек деген сияқты менің ойымша бұрынғы заманда апайлар мұғалімдер балаларға тапсырма береді кітап арқылы ізде кітапханаға барып ізде сол кезде балалар менің ойымша білімді болды осы заманға емес бұрынғы заманның балалары мысалы білімді қазіргі балалар ал сұрақтарың бар ма осыған бұрынғы заман білімде қазіргі заман сондағандай мысалы мен бірінші қазіргі заман мен бұрынғы заманның халықтарының ішінде айтып кетсем мысалы бұрынғы заманда балаларды үйретуге түрлі қолайлы жағдайлар болған жоқ тек қана жаңағы кітапхана дейтін нәрселер болды мұғалім мен балалардың бір біріне қарама қарсы жаңағы кері байланыс қана болды қазір 21-ші ғасыр заманауи мұғалім деп жатырмыз ғой сол себепті қазіргі таңда менің ойымша мұғалімдерде көп қолайлы жағдайлар бар білім беру үшін
сол себепті қазіргі заман мұғалімдері соларды қолдана білу керек деп ойлаймын. Біз дені үстінде болып, жаңағы көрнекіліктер бар, түрлі жаңа технология, компьютер бар, телефон бар. Мына жаңа айтамыз ғой, балалар ұстап сезеді, естіп, жаңа көріп, көзбен көріп, құлақпен естіп, қолмен ұстап білімге үйренеді дейміз ғой. Сол себепті мұғалімдер қазіргі заман тағы бәрі бар ғой, бәрі ұстап, сол себепті соған балаға көрсетіп, ұстатып, соларды естіртіп, жаңағы бәрін жаңа көрсетуге қолайлы жағдай бар. Сол себепті соларды ұстау керек, ұстану керек деп ойлаймын қазіргі заманда. Яғни екі пікір бар, иә? Яғни кім айтады? Не айтады? Иә. Ол айтады, бұрынғы ескі білім дөңгелегі. А бірақ та Мұрал айтады, сонымен қалай? Қазіргі заманауи, мен жаңа айттым, зақандану процесі кетті деп, иә? Сонда мінекей, оқыш бұрыл тезірек ана, мұғалім немене дейді? Мұғалім мектептің жүрегі, мұғалім бала жанына білім нәрін себуші. Мұғалім мектеп тәрбиесі, мұғалім қоғам болашағының іргетасын қалаушы. Сондықтан да сапалы білім берудің нақты нәтижеге жетуде мұғалімнің орны ерекше. Президент те, академик те, ұшқыш та бәрі де немене мұғалімнен шығатын дүние. Ендеше мына арада әлгі біз орысша айтқанда ключевой дейді, негізгі түйінді сөз сапалы білім беру. Солай ма? Сапалы білім беру мәселесі. Сондықтан да бұл тақырыбымызды біз қорыта келгенде дидактиканың мынаны категориялары сонымен немене дедік біз? Ана категорияны түсіру үшін білім беру, оқыту, енді осыдан келе сол жаңа форматты мұғалім, жаңа форматты мінекей, жаңа қайтарды, жаңа форматты мінекей. Жаңа форматтағы мұғалімдер оқушылардың бойынан өз бетімен білім беру, өзін өзі зерттеу дағдыларын қалыптастыруға, түрлі адамдардың тиімді диалог жүргізе алатын қазіргі заманға табысты өмір сүруге дайын сандық технологияларда құзыреттілік танытатын белсенді азамат болашақ маман ретінде қалыптасуға көмектесетін оқу үдерісін ұйымдастыру үшін қажетті біліммен және практикалық дайындықпен қамтамасыз ету қажет. Жаңа форматты мұғалім, иә? Кімнің қосатыны бар ол жарады жаңа форматты мұғалім? Мұғалім қандай болу керек бар ма? Оны ойланып отырыңдар, иә? Жаңа бізге Айша айтты, бүгінгі талаптың біреуі дидактикада. Дидактикада мұғалім өзі аз сөйлеп, баланы көрсетеді. Ал осы дұрыс па мысалы? Иә, бала. Неге дұрыс қате қатемелді? Жоқ, мен ойымша дұрыс, себебі бала білімді көбірек жинайды. Өзі өзінің ойын айта алатын болады. А если мұғалім өзі сөйлейтін болса, бала ештеңе білмейді, ойында қалмайтын болады. Мен ойымша солай. Так, так, кім қосатын бар ма? Қосатындар. Сонымен? Мысалға айтады ол жаңағы айтып кеттік қой мандандері біз жаңағы болашақ ұрпақты дайындаймыз, болашақ педагогтар, бәрі педагогтың қолынан шығады дейміз ғой, ұстаздың қолынан шығады. Сол себепті ең біріншіден ұстаздың ең алдымысымен балаларды жаңағы оқытуға үйрету керек. Жаңағы білім беруде оларды ашып жан дүниесін, оны жаңағы талпынысын, одан қарай құлшынысын арттыру керекпіз. Жаңағы білім біліктілігін жаңағы дамыту керекпіз. Ең алдымен олардың жаңағы сөйлеу мәнерін, өздерінің ұстауын, тәрбиелеуін бәрін алдын алып, оларды жаңағы болашаққа дайындау керекпіз. Біз әр сабақ сайын айтатын, ол нашар мұғалім барлығын балаға айтып береді, ал жақсы мұғалім ол балаға тек қана бағыт-бағдар береді. Және сол бағыт-бағдарды бала өзі тауып, іздену еңбек терісінің арқасында келген білімді ол есінде сақтайды. Ал біреудің шайнап беріп айтқан нәрсесін ол қадірін түсінбеуі де мүмкін. Ол, келісесің, ал сен айта ал. Ұлы ағылшын ағартушы Уильям Уорд айтып кеткен, жай мұғалім хабарлайды, жақсы мұғалім түсіндіреді, керемет мұғалім көрсетеді, ұлы мұғалім шабыттандырады. О, мінекі бұл сендердің жаңа мен айттым ғой, е, мына өмірлік креда болу керек, е, алдына жазып қою керек мінекі. Жаман мұғалім мынау, нашар мұғалім мынау. Сол мұғалімнің жаңағы негізгі концепциясы, жаңа мен көрсеттім ғой, иә, оқу формаларын мінекей мынаны осыны қайту сақтау, солай ма?
okuymuş muydu? Sonra bir yeke uçuyorum bana. Oku formalar hizmetleri de. Birinci oktu, sağlattandıru, psikologiyalı, ümdastıru, jene terbiyeliu de. Odan arası damıtuşluk, jelestiru, biliktirüşlük, jene jüktemelik. Ne? Osu parametrelerde muhalem kaydı verip, sağlık. Жаңа мен тағы да ана өнеге көрсек, дидактиканың бір талабы оқушыны ойландыра отырып оқытылды. Сухамлинский, Аль-Фараби де айтады. Ең аяғы мен Мағжан Жұмабаев өзінің сол педагогика оқулығында не дейді? Мұғалім аз сөйлеп, баланы көп сөйлеп, ойландыру керек. Жұмыс және кітапты А мен сендерге аштырып қойым бұл? Кемін жаптырып қойым. Жоқ, ашып қойым бұл. Ішінен іздеу керек, әлде нәріз дегенде. Солай ма? Нәріз дегенде манағыны соны іздеп, тауып, соны балаға беру керек. Сонымен дидактика, дидактика ғылымы, бірінші тақырыпты біз қорытындыласақ, ол оқытудың процесі. Солай ма? Қалай оқыту керек? Қандай сұраққа жауап береді? Қалай оқыту керек? Кімді оқыту керек? Нені оқыту керек? Міне осындай процесстер. Бұл түсінікті ғой? Түсінікті. Болашақта үйде семинар жұмысы болады, бізде СРС болады, осыған толықтырып ары қарай жауап бересің деп. Енді біз айттық. Педагогиканың негізін қалаған кім дедік? Ең бірінші Ракке болды. Вольфганг Ракке болды ең бірінші. Сосын оны жүйелеген, педагогика жүйелеген Яна Москаменский болды. Содан кейін Европаның, Орыстың, Ресейдің ғалымдары болды. Оны толып атып, оны да сендер үйде семинарда жаттап оқып келгендей онда әрі қарай дамытып айтасың. Жәре ме? Дамытып әрі қарай айтасың. Ертеңіз. Енді осы арада сұрақ туады. Ал Қазақстанда қазақ педагогикасы болды ба деген? Болмады. Кім айтар еді? Қазақ педагогикасы қада дидак ғалымдары туралы қанекей. Кімде бар? Кім айтар еді? Қазақ ғалымдары дидактикасы. Қазақ педагогтарының еңбектері мен ой-пікірлерінің қалыптасуы және дамуы. Қоғамдық ой мен білімнің даму тарихы. Қоғамның ой білімі мен даму тарихындағы дараландыру мәселесі өте маңызды. Осыған орай қазақ халқының ағартуына үлкен үлес қосқан және қазақтың дүниежүзілік мәдениетті деп айтқан қазақтың ұлы ғалымдары мен ағартушылары Шоқан Ғалиханұлының, Ыбырай Алтынсариннің, Абай Құнанбаевтың ғылыми қызметін зерттеу өзекті. Бұл дұрыс. Енді осылардың ішінде дидак ғалым, педагог кімді деп айтасыңдар? Мағжан Жұмабаев. Одан бұрын 19-шы ғасырдың екінші жартысында болған педагог, қазақ педагогикасы негізін кім? Әл-Фараби. Одан ол молодец. Ыбырай Алтынсарин. Бар ма? Кімде бар Ыбырай Алтынсарин туралы? Немене күлесің? Мында бар ма Ыбырай Алтынсарин? Ыбырай Алтынсарин қазақ педагогикасының негізін қалаушы 1841-1889 жылдар аралығында өмір сүрген. Қазақ педагогикасының негізін салушы, педагог, ағартушы, ақын және прозаик, публицист, балалар жазушысы, орыс графикасы негізінде қазақ алфавитінің негізін қалаушы. Алтынсарин мектеп пен тәрбие өз халқының тұрмысы мен өмірінің тарихи ұлттық ерекшелігіне сәйкес келу идеясын ұсынды. Сондай-ақ оның тамаша тарихи болашағына асқан сеніммен қарады. Ыбырай Алтынсарин пікірі бойынша ауыл мектептері болыс мектептерінің бірінші бөлімінің бағдарламасы бойынша жұмыс жасауға тиіс болды. Ол ең бірінші адам болып Қазақстанда мектеп ашқан ол Ыбырай Алтынсарин. Сонымен жақсы. Ыбырай Алтынсаринді біз кім дейміз? Бірінші. Ағартушы. Ақын, жазушы, тарихшы, этнограф, ең бастысы педагог, ұстаз.
сосын кім? Дида қалды. Мінекей, Қазақ сахарасының анау Сухамлинский, Аль-Фараби, Аристотель, Ыбырай атамыз. Түсінді ме? Ол қалай оқыту керек баланы? Мына біздің айтып атқан мына баланың көп сөйлеуі, мұғалімнің аз сөйлеуі. Солай ма? Мінекей осының бәрін ескерткен кім? Міне сондықтан да болашақта анау СРСПС семинар сабағында осыны әрі қарай жалғастырып, толып, көрсетіп, айтып берулеріне болады. Енді мұғалімге келейік тағы. Сабақты дайындап өткізудегі мұғалімнің рөлі қандай болу керек? Кім айтады? Жалпы бүгінгі мұғалім туралы айтамын. Жалпы бүгінгі мұғалім білімі мол, білікті болу. Яғни біз бастауыш сынып мұғалім болғанда жан жақты дамыған болу керек. Себебі бірақ пәннен ғана бермейміз, біз түрлі пәндерден сұрақ дайындап отырмыз. Және де бүгінгі мұғалім инновациялық білімді дамыту керек. Яғни қазіргі заман талабында көптеген жаңа технологиялар шығып жатыр. Мұғалім соның бәріне бағыт бағдары болу керек. Және де оқушылармен жақсы қарым-қатынаста болу. Қазір 21-ші ғасырдың балалары көбіне психологиялық жағынан ауытқулары болуы мүмкін. Яғни педагог тек мұғалім ғана болмай, біз педагог психолог болу керекпіз. Оқушылармен жақсы қарым-қатынаста болу керекпіз. Және де жаңа педагогтік идеялармен идеяларды өмірге әкеліп, яғни жаңа көрнекілік әдістер ойлап табуып, бір жетіпті қалмай өмірі дамын үстінде болу керек. Келісесіңдер ме болды? Тағының қосатыны бар, яғни мұғалім. Сендер болашақ мұғалімсіңдер, білейік, мен мұғалімім деп. Мана әлгі айтып жатқандар ғой сендер. Егер мен мұғалім болсам. Қалай сабағыңыз, қалай сабақ қояр едіңіз? Ең бірінші біз ең алдымен ұстаз болғандықтан біз балаларды жаңағы психологиялық тұрғыдан жаңағы тәрбиелікке үйрету керекпіз. Ең алдымен бастауыш сынып мұғалім болған соң тәрбиелікке үйрету керекпіз. Оның алдысымен жаңағы білім дағдылыққа үйрету керекпіз. Жаңағы өзімізді ең алдымен дайындап жаңағы осыған түрлі тәсілдерді ізденіс үстінде болып қолданып соларды осында біздің қоғамымызға да үлес қосып жаңағы педагог ретінде болған соң түрлі ой тәсілдерді тастап жаңағы болашақ мұғалімдерге де бір бірімізді қолдап әрдайым ізденіс үстінде болып түрлі тәсілдерді қолданып амал тәсілдерді ойлап тауып соларды балаларға жаңағы білімге біліктілікке дайындап жаңағы білім нәрін сусындату керекпіз. Отырау сонымен біз дидактиканы айттық, е ол қалай оқыту керек екені деді, е қалай оқыту керек. Ендеше мұғалім соны бойына сіңіру керек. Мен айтқан болатынмын бірде, Мағжан Жұмабаев не демеді ана мұғалім туралы? Міне былай дейді, манағы кішкене кейін шегінсек, мұғалім үсті үстіне төпеп түрлі білімді ана білгішсініп кетеді ғой кейбіреулер, е ананы айтады мынаны айтады. Бізде қандай құжат бар деді? Ең бірінші неге шығармауымыз керек деді? Қандай құжат? Алло құр естеріне шықпайды, е конституция бар, сосын стандарт содан шықпауымыз керек. Ендеше ерде мұғалім болғанда вот мұғалім үсті үстіне төпеп түрлі білімді түрлі сөз айта берсе баланың іші пысады. Мұғалімнің шеберлігі дейді ол айтады, е шұға өз білгенін түгел балаға айтпай жартылай айтып солай ма баланың өзіне түбіне жеткізу. Анау сократтық әдіс бар, е сократовский маған айтты. Ол парктың ішіне шығып алып студенттерімен мынандай дәріс қапасында отырып дәріс оқып баған ол немене бәрттің ішіне таза ауада оқушыларымен студенттерімен қайтып отырды, жұмыс жасап әңгімелесіп осылай отырды. Мен өзім осы әдісті жақсы көрдім. Мен айтқандай көрсетіп білдірту керек, ұстату керек, естірту керек деген сондай әдіс. Да. Ал енді мынандай қазір мұғалім мұғалімнің қиын екендігін біз айтқан болатынбыз. Жұмыс өте ауыр, өте ауыр. Шахтердің жұмысына дейін айталық, мінекей деңгейі төмен оқушылар бар, қалай жұмыс істеуге болады сонымен?
Сал бастаушта, сендер бастаушта мұғалімсің дедім. Қалай істейді? Әдем мысалы көбейту таблицасы, кестесі миына кірмейді. Бұл мұғалімді ашуландырар ма? Иә. Айша ғой, сен айтасың, не істейді, не істейді? Мұғалім шығады, бермейді. Бұндай жаңағындай ситуацияларда ең алдымен мұғалім шыдамдылықтан да білу керек және де барынша балаға басқа әдіс тәсілдерді қолданып көру керек. Яғни егер де бала түсінбей жатса, ол балаға бұл әдіс тәсіл ұнамайды немесе ол бала бұл әдіс тәсілмен түсінбейді деген сөз. Яғни мұғалім жан жақты болып басқа тәсілдерді қолданып көру керек. Егер ол ауызша түсінбесе, оған жазбаша немесе сурет арқылы көрсетіп түсіндіру керек деп ойлаймын. Немесе ойын арқылы қазіргі таңда мысалы жаңа сұрақ болды ғой, қазіргі заман мұғалімі қандай болу керек деген сияқты. Қазіргі замандағы мұғалім ол жан жақты болғанымен оның жан жақты ой өрісі де жан жақты болу керек. Жан жақты тәсілдерді ойлап табу керек. Тек қана бір ғана бағытпен балаға білім бермей, оның жаңағындай түрлі методикаларын ойлап табу керек. Жақсы. Қосатындарың бар ма, алатындарың? Егер мен мұғалім болсам дейді, иә, бүгін қазіргі заманда. Жақсы ойланып отырмындар, отырып отырмын. Енді мына мәселені жазып қойыңдар. Ұстаздық өнердің категориялары. Ұстаздық өнердің категориялары. Мен бастын беремін, қалғанын өздерің үйде ары қарай толықтырып, жазып алып келесіңдер. Бірінші мақсат бағыт бағда. Мақсат бағыт немене? Бағда. Мақсат бағда. Бала психологиясы, физиологиясы зерттеу. Оны өздері білесіңдер. Бала психологиясы, физиологиясын қайту? Зерттеу. Дұрыс па бұл? Дұрыс. Үшінші, болашаққа тәрбиелеу. Е? Қазіргі заманауи жастар. Енді айтыңдаршы, қазіргі жастар қандай? Жақсы ма, жаман ба, қандай мінездері бар, қандай кемшіліктері бар, соны қалған үйге ептелесіңдер. Қазіргі жастар, бүгінгі жастар туралы. Мысалы, үлкендер сынайды. Қазіргі жастар. Жастар үлкендерді сынайды. Менің ойымша қазіргі жастар өте білімді және де жан жақты деп ойлаймын, өйткені бұрынғы кезге қарағанда бірінші қазіргі жастар жан жақты дейді, дұрыс па? Бірінші қазіргі жастар жан жақты. Екіншіден қазіргі жастардың ой өрісі бізден бұрынғы жаңағындай ата-аналарымызға қарағанда ой өрістері кеңінен жаңағындай дамыған деп айтсақ болады. Және де үшіншіден олар өмір жаңағындай сабақтың немесе білімнің маңыздылығын түсінген деп ойлаймын. Оны мына мысалдармен дәлелдесек болады. Бұрын егер де 5-6 жастағы бала далада ойнап, ойында ешқандай мектеп мысалы деген ой өріс қалыптаспаған болса, қазіргі таңдағы 5-6 жастағы көп балалар тіпті көбейту кестесінде жаттап алуы мүмкін. Олардың сабаққа деген құштарлығы тіпті бұрынғыға қарағанда 3-4 есеге көбейді деп айтсам болады. Білім жағынан алсақ, қазіргі таңдағы балалар білімді. Сонымен қазіргі жастар жан жақты деді. Е? Ал бұрынғы жастар шы? Мысалы, мен бұрынғы жастарға келдім. Көптеген балалар ең алдымен туыла келе өте белсенді болады, кең өрісті болады және де оны ары қарай алып кетті ол, яғни мұғалімдердің ата аналардың қолдарында. Яғни бұрынғы кезде тек қана кітап қана болатын болса, сондықтан кітаппен ғана кетіп қалып, яғни олардың ой өрістері ары қарай дамымады. Сондықтан бұрынғы заманның балаларының ой өрістері өте тар болады. Ал қазіргі заманда, яғни қазіргі кезде технологиялар дамыған және де көптеген ұстаздарды көрнекілік әдістер қолдану арқылы баланың ой өрісін кеңейту. Солай деп ойлайсың, иә? Жақсы. Келісесіңдер ме? Иә. Мен ойымша қай заман баласы болмасын, ол өз заманына сай дамыған және өз заманына сай білімді деп ойлаймын. Не келісемін? Жаңа кім айтты? Бұрынғы заманның жастары ой өрісі төмен болады. Келісесіңдер ме соған? Жоқ, төмен емес аға, яғни ол тек қана бір ғана ресурс
өзіпен ғана олар шектеліп қалады да, яғни жан-жақты даму жоқ болғандықтан, сондықтан яғни... Шектеулі болады, шектеулі сенің айтайын деп тұрғанды. Енді осыған байланысты мен мынандай, енді мен де сендермен кішкене спорға түскім келеді отырған. Көп деген жаңа сен айттың тақтамен борғана болды, кітап болды, дұрыс айтасың. Бірақ та ұлы, ел, қалым, жез қалқаның жезін ашқан, үйде отырып, картада отырып. Ай, кешірін сұрақ, мен де айтарым бар. Бұрынғы кезде не себепті ондай геолог, ақындар немесе зерттеушілер пайда болды? Өйткені жердің енді ғана зерттелуі басталған болатын. Ал қазіргі таңда барлығы уже зерттеліп болғаннан кейін адам затқа тек қана жердің бір 5% ғана зерттелмеген болып табылады. Сондықтан да қазіргі таңдағы жастардың мысалы зерттеуші болуларына немесе ақын жазушы немесе қалайтын геолог болуларының сапасы проценті төмен деп айтсақ болады. Өйткені барлық жерлер зерттелген, ашылған, ашатын байынша түк қалмады деп айтсам. Бірақ та осы геологты да академикте де шығарған кім? Мұғалім. Мұғалім. Яғни мен айттым, Қаныш Сәтбаев. Анау Алфьеров деген Ресейдің Нобель сыйлығының лауреаты болды. Тіпті оның бәрін бір ай қояйықшы. Мысалы осы институттың президенті Сағынтай Зекенұлы. Академик. Доктор. Ол кезде мынау интерактив тақта болған жоқ. Болды ма? Болған жоқ. Ол да ауылды оқып, бормен, кітаппен оқып. Оны негізін салған кім оған? Оның оғайды мен. Сосын өзінің ынтасы. Өз зерттеді, барды, ғылым академиясын қорғады. Сондықтан да ғылым докторлары шығып атыр мінекей, осындай сол заманда оқылған. Даже Жұмабаев мынандай университетте оқыған жоқ, ол 11-ің семинариясы ғана болды. Бірақ мұғалім болды, сосын осы арада мен айтайын деп тұрған немене, жалғыз мұғалімнен ғана байланысты ма, әлде немене? Мұғалім мен оқушының арасында ғана кері байланыс. Мұғалім де оқушында. Бірақ баланың неменесі, мен бірге айтып едім ғой, тек тілі. Тегінде бар. Ана Қаныш Сәтбаевтың да тегінде еді. Ол анау негізі терең болмаса, мысалы мінекей ғылым академиясының академиясы ұлттық. Ғылым академиясы деген Қазақстанда аз. Бірең сараңдан. Соның бірі біздің университеттің басшысы. Оның тегінде болып тұр, солай? Өқытап, мұғалім, сосын тек тілі, солай ма? Мінекей осы арада жазып қойымлары болады. Мұғалім, мұғалім, жазып қойымлары, мұғалім, сызықша ойын, тек тілік адамның, мұғалі өқушының неменесі өзіне байланысты, солай ма? Өзіне байланысты. Тағы да кім сен қосам деді? Айтаттық қой, бұрынғы заман мен қазіргі заман ұстаздары менен өміріне байланысты қандай айырмашылықтар бар. Осыған қосып кетсем, бұрынғы заманда мұғалімдер жаңа балаларда тек қана кітап болды дейміз ғой, қалам және ұстаздардың білімдері болды. Ал олар балалар мен ұстаздар өздері ізденді, талпынды, олардың өздерінің талпыныстары болды, құлшыныстары болды, білімдікке, үйренуге деген. Оларда ешқандай қол жетімді нәрсе болған жоқ ол кездерде. Тек қана мұғалімнің білімімен, жаңа кітаппен және оқушылардың талпыныстары ғана болды. Ал қазіргі таңда қандай айырмашылық бар? Қазіргі таңда бәрі дайын мұғалім. Бай қарасақ, қол жетім телефон бар, телефонға кіріп, бәрін іздеп тауып ала аламыз мысалға. Технологиядан. Технология, иә. Кімнен сұрама, бәрі білімді, бәрі қол жетімді, интернетке кіріп алып шыға алады, қарай алады, ұстап көре алады. Бәрі айырмашылық осында. А қазір таңда ол мұғалімдерге қандай кеңес берер, жаңағы балалар өзін дұрыстап, өзін жетілдіріп, балаларды да жетілдіру, дамыту осыған орай. Мынау соғыстан кейін соғыс кезінде алғаш жылдары газетке қара балшықпен жазып оқылады.
Мен мына Одессада болдым, Одессада болғанда мен оқыдым, мұғалімнің мына керемет ұлылығы. Немістер Одессаны басып алғанда 41-ші жылы. Ана Одессаның жанында катакомба деген бар. Соның асты 40 метр қараңғы түнек. Одессаның халқы сонда келіп, сонда сабақ оқыған. Міне мұғалім керемет тұр. Айшамдан оқиық кішкене. Әлем өзгергендіктен сіз де өзгергенсіз және қазіргі сәтте өзгеріссіз қалу өте қауіпті екенін білесіз. Сіз өзгересіз. Себебі сіз білім алғанды, білім бергенді жақсы көресіз. Тез өзгеретін әлемде балаға бағыт беріп отыратын, білім беретін сіз қажетсіз. Сондықтан сізде балада өзгеру қажет. Міне, көріндер ме? Осы арада мынау ұлы Мағжан Жұмабаевтың тағы да бір айтқаны бар. Баланы заманына лайық оқыту керек. Жазып қойыңдар. Мағжан Жұмабаев. Баланы дұрыс па бұл? Иә. Баланы заманына лайық етіп оқыту керек дейді. Қандай тамаша ұлы сөз. Қандай тамаша ұлы сөз. Сонымен осыны тақырыпты қорытындылайтын болсақ, яғни қазіргі мұғалім жан жақты немене дамыған заманауи технология білетін адамдар адам болу керек. Етанып сұрағым бар деді, сұрақ бар деді қорытындылайтын. Педагогикалық шеберлік дегеніміз не? Кімнің ойы қандай болады? Педагогика шеберлік. Ол немене өзінің пәнін жетік меңгеру. Жетік меңгеру. Ары қарай дамыта беру болады. Келесі. Педагогикалық әдеп дегеніміз не дейді? Педагогика әдеп дегеніміз. Педагогикалық әдеп дегеніміз ең алдымен жаңағы балаларды тәрбиелікке үйрету, ұстаздықты алдын алу, яғни білімді болу, ізденісте болу, және де балаға керекті мағлұматты жеткізе білу және қалдыра, есте қалдыра білу. Өзін сыйлау, сосын балаларды қайту, балаларды сыйлау. Қиын ба? Жоқ. Ендеше бүгінгі күннен бастап сендер миларыңа құя беру. Мен мұғалім. Ертең мектепке барғанда қалай болуым керек? Қалай болса солай киініп, қалай болса солай тұрып. Солай болу керек пе? Жоқ. Бәрі әдепті болу керек. Тағы да бір қарайтын нем жазып қойыңдар. Бастауыш мектептің мұғалімі. Міне, как раз сендер бастауыш мектептің мұғалімі. Бастауыш мектептің мұғалімі. Енді мен кішкене кіріспе айтып берейін. Бастауыш мектеп балаға белгілі бір білім беріп қана қоймайды, оны болашаққа қайтеді. Дайын. Дайындайды. Болашаққа дайындайды. Болашаққа дайындайды. Мектепке келгенде көптеген балалар қалам ұстауып та білмейді. Солай ма? Міне мұғалімнің кереметі қайда? Қалам ұстауды үйрету ме? Үйрету. Оқуды білмейді. Оқуды үйрету ме? Үйрету. Жазуды білмейді. Жазудың технологиясын неден бастайды сендерге? Анау А әрпінен бастады, е? Қалай үйретуші еді? Бірінші бір сызық сызады, жанына екінші сызық сызады, сосын белдемше қояды, е? Сонда мынау А деген әріп шығады. Солай ма? Міне қайда мұғалімнің кереметтілігі. Солай жарты жылда оқушы оқи білет, жаза білет, сосын санай білет. Керемет пе? Керемет. Ендеше былай деп дәптерлеріне жазып қою. Мұғалімнің бастауышта балаға, яғни оқушыға білімнің негізін береді. Оқушыға
Bilimnin nemelesin berer? Negizi. Bilimnin negizin berer. Al bilimnin negizi o nemele dedi? Öku, jazu, ye? Öku, jazu, bayağı. Sanau. Sanau, şimdi oslar. Bilimnin negizin berer. Solay mı? Neki. Yendi? Yendi. Nanday bastavuş bilim kolay deyip yazdım. Bastavuş bilim üzdüksüz bilim beruden üzdüksüz bilim beruden alaşkı satısı üzdüksüz bilim beruden neminesi? Alaşkı satısı. Hazırda bizden bilim toralı zan boyunca, bilim toralı zan boyunca Kadayanda bilim berusu bizde satıdan turadı. Birinci, yan aytıqız bastavuş satı, sosun. Orta bilim. Orta, joğarı bilim beru, sosun, nemine, nau. Joğarı bilim beru, ye? Joğarı bilim beru. Misalı senler, hazır, mine mine otursun. Жоғары білім алып атсыңдар. Бакалавриат алып атсыңдар. Бакалавриаттан кейін сендер міндетті түрде неменен алу керек? Магистратура, толық білім алу керек. Ал бастауыш мектеп мұғалімі туралы кімде бір нәрселер ойларын бар айта аласың? Бастауыш мектеп мұғалімі. Қане, сенде не бар? Білім. Сабақтан қалып қалып тұрсың. Не бар? Ne yaparız bastavuş mektep muallim turunda? Muallim tek muallim kızmetini atkarana kadar bu sırada okuşlara her türlü tarıftara aşık sabah her bir sabahın oyunları kızdırtırım gerekse olayım. Yani pedagogikanın özü kanday kılım dedik biz. Ne turalı kılıp pedagogikanın özü? Adam terbiyesi turalı kılım. Adam terbiyesi. Pedagogik özü terbiye turalı kılım. Solay mı? Adam terbiyesi. Endişe otur. Endişe muallim okutumen birge, bilimmen birge balaga nemeneni beredi? Terbiye beredi. Hazır mineki köptögön jastar anau ülken buğun sınay. Ye? Bu hazır jastar anandai, mınandai, mınandai. Karama kayışılık var. Ütkene bugünkü koğam alga damıp kettir. Al orta buğunda adamdır, sol kalpında adamdır. Ye? Oğan minağı bala ündömes eken, bala söylemes eken. Ye? Bala masalı, jastar minağı tek kanı basayım yürsökün. Misalı, kızga kırgı yüden teu degen var. Ye? Bunun birazı erine dürüst deyip aytılır. Al köp jağdayda, men oğan demeyim, kespeyim. Құрып, сөйіп, үндіме, нетпе, орамал тап, панау тап, мұнау тап. Солай ма? Кеше анау фейсбукта жүр, бір корейдің қызына бір жігіт үйленген, орамал басына тағайын десе, анау қашын жүр. Кореянка, әкелген. Оңтүстік кореянка. Онда-ондай жоқ. Бірақ та әр ұлттың өзінің неменесі болу керек? Дәстүрі, салты болу керек. Қане оқышына, не дейді мұнда? Егер мұғалім жоғарыда аталған шарттар мен өзін өзі жетілдіруге арналған мүмкіндіктерді дұрыс пайдаланса, онда мұғалім өз жұмысының нағыз шебері болатыны даусыз. Маған десе профессор, лектор, академик мұнда керемет оқысын, айтсын, етсін, е? Бұл сендердің бір құлақтан шығып, екі құлақтан шығып, қалмайсың. Оған тәжірибе керек өмірін. Мінекі мынау көрмейді классика. Мына суретті қараңдаршы, қандай классика, е? Мұғалім мен мынаға баланың қарым қатынасы, е? Қандай жадырап тұрған мұғалім, сонымен бірге балада немене тұр, жадырап тұр. Классика. Солай ма? Күлуі керек. Бірақ лекцияда емес, кейбіреулері күліп отыр. Бала мен сабақта жылы шырай беру керек.
Eğer de tüm jurayı bir etip, oy, kalay bolsa solay kelse, bala kaşa. Barkısı gibi. Kibir mugallemder gene mi ne? Jabısıp durdu. Tağı da var mı su? Ben de onan da klasikal surette osunday da bana alıp öp paydalarını yedim. Sormen, korkunmaş kaleke, bugün ne mi ne yapayım? Korkunmaq ketedin bolsaq, biz bolaşaq muğalimiz degen taqipken korkunmağım geledi. Жанағы болашақ ұстаз, біз жанағы болашақ педагог болғандықтан біріншіден жанағы біздің жанағы қазірден студент кезден бастап, кең шақтан бастап, біз ізденіс үстінде болу керекпіз. Жанағы біздің беріп жатқан ұстазымыздың білім дағдыларын меңгеріп, оны ары қарай алып кетіп жанағы ізденіс үстінде болып, болашақ біздің ұрпақтарымызға да соны жеткізе білу керекпіз. Дидактиканың қағидаларын дұрыс сақтап, дұрыс оқытып, дұрыс сабақ беруге үйренуім керек. Әр минут мұғалім жүреді. Сонымен сабақ видео тақырыбымыз аяқталды. Түсіндіңдер ме? Бәрі түсіндіңдер. Сіздер.